Талайды күттірген телефон ақыры қолға түсті. Қуандық Бишімбаевтың ісіне қатысты кезекті сот отырысында экс-министердің смартфоны тексерілді. О баста құпия сөзін айтудан бас тартқан айыпталушы бүгін әпсәтте ойын өзгертті. Құрылғыны судияға тапсырып, тараптардың ішіндегі бар фото-видеоларды көруіне мүмкіндік туды. Қылмыс болған күнге қатысты тағы қандай құпияның беті ашылды. Телефонда сақталып қалған сұмдық деректер жайлы елордалық әріптесім Кәмшат Мұхамеджан тарқатады. Жұрт болып асыға күтіп жүрген осы смартфон еді. Салтанаттың қысқа ғұмырындағы қиын тағдыры тап осы телефонда сақталғандай көрінді. Бұғаттағы құрылғыны судияның ашқаны сол еді. Гаджеттен ешкім күтпеген бейне жазбалар шықты. Ұзын саны 12 видео марқұмның соңғы сағаттарында таспаланыпты. Қарындасын аяусы сабап, таяқтың астында алған кадрлерді салтанаттың ағасы көріп, еріксіз жылап жіберді. Бишімбаевтың телефонындағы бұл видеолар 8-9 қараша күндері түсірліпті. Жазбаның бірінде экс-министр әйелін сөзбен сабап, балағаттап сұрақтың астына алады. Салтанаттың тұрмыс құрмай тұрып, ер адамдармен қарым-қатынасы айыптағаны айтылған. Бейне жазбаларды экс-министр бірден мойындай қоймады. О баста мен түсірмедім, монтаждалған материал деген ол, артынша жауабын өзгертті. Я говорил, что я уже был в таком. Мен шынымды айтсам, өзімді түсін алмай тұрмын. Сол кездегі өзімнің әс-әрекеттерімді түсіндіре алмайым. Бұл бар болғаны ар-намысымды таптаған соң, өзіне де солай жауап қайтарғым келді. Артынша сөз алған экс-министр қылмыс болған күнді өз нұсқасында тағы да баяндап берді. Салтанат қабырғаға өзін өз ұрып, унитазға басымен соғылды дегеннен танбат. Жалпы атышулы отырыста бүгінде біраз құпияның беті ашылды. Сот процесі ертеңге жалғасады. Кәмшат Мұхамеджан, Нұрлан Өтегенов, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана.